Армыстар, құрметті көрермендер, эфирде сұхбат. Қазақстан Республикасы президенті жарлығымен отбасы күні мерекесі 40 айының 2-ші жексенбісі күні тойланатын болған. Бұл мерекенің басты мақсаты жанұялық құндылықтарды нығайту. Осы мереке қарсаңында студиямызға Сенім мен болашақ республикалық қоғамдық бірлестігі Солтүстік Қазақстан облысы филиалының басшысы Жанат Мұхамеджановты шақырған едік. Жанат, студиямызға қош келдіңіз. Енді мына мереке, осы отбасылық мереке деп жатырмыз. Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен бұл мереке 13-ші жылдан бастап тойланып келе жатыр. Осы мерекенің маңыздылығы, мақсатына тоқтала кетсеңіз. Армысыздар, құрметті көрермендер, құрметті жерлестер. Шынында да 2013 жылдан бастап Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен отбасы күні бекітілген болатын. Бұл енді бізде осы отбасы күні екі рет тойланады. Біреуі халықаралық отбасы күні, бұл 15 мамырда, және де біздің Қазақстанда осы отбасы құндылықтарын насихаттау мақсатында президенттің жарлығымен бекітіліп, осы мереке күні ретінде аталып өтеді. Бұның ең негізгі мақсаты, енді бүгінгі күні жасыратыным жоқ, біздің қоғам өзгеруде. Енді ат ізі мен ит ізі шатасқан заманда біз қайда бара жатырмыз, қандай бағыт ұстанып жүрміз. Осы мақсатта біздің мына қоғамды ағау бұрынғы ата бабаларымыздан қалыптасып келе жатқан отбасы құндылықтарын насихаттау мақсатында осы мереке бүгінгі күні тойланып отыр. Яғни енді биылдан бастап оның үстіне аналар күні бекітілді, одан кейін әкелер күні бекітілді. Бұл да мереке ретінде тойланып жүр. Яғни әкенің отбасындағы рөлін арттыру, ананың отбасындағы маңыздылығын арттыру осы мақсатта. Бұл не үшін? Бүгінгі күні отбасы құндылықтары алдыңғы қатарға шығып отыр. Жасыратыным жоқ, мен кеше ғана бір жағымсыз статистикаға куә болдым. Биылғы жылы Қазақстан Республикасы мынау ажырасу бойынша әлемде 2-ші орынға шығыппыз. Яғни бұл біздің ата-бабамызда болмаған дәстүр. Яғни қанша қиын қыстау кезеңдер болса да, соғыс кезінде болса да біздің енді отбасын сақтап, мысалға соғысқа кеткен әжелерімізді аға салған, болмаса басқа бір туыс туғандарына үйлендіріп баланы жетім қалдырмаған. Өкінішке орай бүгінгі күні мынау ЮНИСЕФ қорының зерттеуі бойынша біз мынау әкенің мұқтаждығы жағынан, балаларға әкенің қамқорлығы жетіспеуі жағынан біз артымызда Украинаны, Ресейді, Қырғызстанды тастап кетіп отырмыз. Яғни бүгінгі күні Қазақстанда 46% балалар әкенің мейіріміне, қамқорлығына мұқтаж екен. Яғни бүгінгі күні осы отбасы мерекесі аясында біз отбасы құндылықтарын нығайтуымыз керек. Енді біздің облыстағы, мысалға осы бала тәрбиесіне, мына отбасы құндылықтарына байланысты бір-екі мәліметтерді айта кетсем. Яғни енді бала біздің болашағымыз дейміз. Енді отбасының ең басты тірекшісі мынау ана да, әке де отбасын сақтау үшін ең бірінші балалы бол деп біздің ата әжелеріміз айтып жатады. Енді осы біз бүгінгі күні кімдерді тәрбиелеп жүрміз, қандай балаларды тәрбиелеп жүрміз? Мысалға биылғы жылдың, биылғы тек қана мынау 23 жылға байланысты мен статистикаға тоқтала кетейін. 2023 жылдың кәмелетке толмағандарға қатысты 27 қылмыс тіркелді. Бұл тек қана біздің облыста. Кәмелетке толмағандарға қатысты жыныстық сипаттағы қылмыстарға жол берілген, яғни 13 осындай кәмелетке толмағандарға байланысты іс қозғалған. Бұл яғни біздің облыста мысалға 2 суицид фактісі және 9 суицидке әрекет жасаған. Яғни біздің мынау жасөспірімдерге өмірге не үшін келді, өмірдегі мақсаты, маңыздылығы түсіндірілмей жатыр.
Yani yine bu olsa 9 suiciddin endi 2 bala markum bolup ketti. Osı kalgan 7 baladan sıragan koy. Kanday sebepteri mi oluu mümkün dep. Sonda 5 balanın suicidka bargan 5 balanın 5-üü otbasında akeşelerinmen janjaldan tuğan eken. Kelengsizlik jağdayı dese otbasında. Ағымдағы жылдың басынан бастап кәмелетке толмағандардың істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотқа ата-ана құқықтарын айыруға 72 материал жіберілген. Яғни 72 отбасы өзінің әке-шешелік енді міндеттерін орындамай отыр. 14 пен 16 жас аралығында кәмелетке толмағандар жасаған бұзақылық үшін 74 заңды өкіл жауапкершілікке тартылған. Яғни осы 74 атаны қайда қарап отыр. Одан кейін енді айта берсек, нелер көп, оның үстіне тағы бір жағдай мынау жас өспірімдердің ерте жүкті болып қалуы. Яғни мектеп бітірмей жатып, осындай біздің облыста 30 жағдай тіркелген екен. Яғни біз енді мынау отбасы құндылықтарын арттырмасақ, отбасында үгіт-насихат жұмыстарын жүргізбесек, Құдай сақтасын, біздің қоғам ертең қайда барады? Тәрбиені нығайту керек дейсіз ғой. Әрине, тәрбиені нығайту керек. Енді осы мақсатта біраз биыл іс-шаралар атқарылып жатыр. Оның бастысы мына тоқтала кеткім келгені, бір тұтас тәрбие бағдарламасы енгізілген екен. Биылғы жылы бұл мектептерде енгізіліп жатыр. Енді бұның негізгі мақсаттары, міндеттері ата-ананың өсиетін тыңдауға, отбасы татулығы мен берекесін қадірлеуге, перзенттік барын өтеуге тәрбиелеу балаларды. Ұлттық мұраны қастерлеуге, қазақ тілін, мемлекеттік рәміздерді құрметтеуге, татулық, келісім, ынтымақ және ел бірлігін сақтауға, отаншылдық пен мемлекетшілдікке тәрбиелеу. Жақсылыққа, игілікке бой түзуге, абыройлы болуға, арыждан, намыс, жауапкершілік, мейірімділік, қамқорлық пен әділдік қасиеттерін жоғары ұстауға баулу және құқықтық мәдениетін қалыптастыру. Денсаулықты қадірлеуге, салауатты өмір салтын ұстануға, ойдың тазалығын және эмоционалды тұрақтылыққа баулу. Табиғатқа, табиғи мұраға ұқыптылықпен қарауға және табиғи ресурстарды үнемді әрі тиімді қолдануға тәрбиелеу және еңбекқорлыққа баулу деген осы мақсатта мектептерге бүгінгі күні бір тұтас тәрбие бағдарламасы еніп жатыр. Әрине, сенімен болашақ республикалық ата-аналар қоғамдық бірлестігі осы тәрбие жұмыстарына да атсалысып жатыр. Яғни біз бүгінгі күні баланы тәрбиелеу үшін біз нақты үш таған құруымыз керек. Яғни бірінші енді қазан ошақтың үш тағаны болады дейді. Яғни оның нығыстыру үшін сол себептен біз бірінші таған бұл ата-анасы, екіншісі мұғалім болса, үшіншісі мектеп. Яғни біз осы үш тағанды үш жақта баланы тәрбиелейтін болсақ, нәтижесін береді. Сол себептен біз мына қоғамдық бірлестік осы бала тәрбиесінде саналы ата-ана мәдениетін қалыптастыру мақсатында осы жұмыстарды жүргізіп жатыр. Иә, рахмет. Құрметті көрермендер, енді арнайы түсірілген сюжетке зер салайық. Сенімен болашақ азаматтардың ерікті бірігуі нәтижесінде құрылған коммерциялық емес ұйым. Бір жыл бұрын ғана іске кіріскен бірлестіктің басты мақсаты еліміздегі ата-аналар арқылы саналы отбасы мәдениетін қалыптастыру, отбасы құндылықтарын насихаттау. Мекеме құрылтайшысы Нұркен Жарылқапұлының айтуынша, қазіргі шиеленіскен қоғамда ата-аналар көбінде күнкөріс қамымен жүріп, балаларына қажетті басты дүниені естен шығарады. Қазіргі таңда бір жылдың асқан көлемде біз 13-ші форумымызды және 18 филиалымызды 47 мың осы көшке ілескен ата-аналарды жинады. Ата-ана біз не істеп жатырмыз? Ата-ананың санасына ой айтылып келе жатыр қоғамда, бірақ ойы оянбай жатыр. Неге? Өйткені біз ата-ана екенімізді сезуден қалдық. Біз көп нәрсені материяға беріп кеттік. Дүние, дүние, дүние деп отбасымыздағы құндылықтарды жоғалтып алдық. Форумға
облысымыздын 300-ден астам ата-анасы катышты. Ата-ана өздері үшін қажетті ақпаратты алып қайтты. Олардың ішінде бала құқығына, біліміне, денсаулығына және қауіпсіздігіне қатысты өзекті мәселелер бар. Абайдың өзі айтады: "Қалың елім, қазағым, қайған жұртым, ұстаразсыз аузыңа түсті мұртың, бір ұртың қан, бір ұртың май болып" дейді. Тура қазір сол заман қайтып келіп тұр. Еш нәрсені жасыра алмаймыз. Мынандай керемет ғимарат, зәулім-зәулім үйлер, кереметтей көлік. Бірақ біздің балаларымызға әкенің қамқорлығы, ананың мейірімі жетпей жатыр. Әкенің қамқорлығын, ананың мейірімін ұялы телефон беріп жатыр. Сонымен қатар іс-шарада ата-аналарға семинар-тренингтер ұйымдастырылды. Тақырыптар 3 секцияға бөлінген. Олар отбасылық тәрбие стилі және оның баланың жеке дамуына әсері, жасөспірімдердің дағдарыстық жағдайларының алдын алу, суицидтік мінез-құлық белгілері, баланың әлеуметтік мінез-құлқы, мектептегі қорқыту және оның алдын алу шаралары. Жиналғандар жоғарыда аталған мәселелер бойынша облыстағы білікті психолог мамандардан кеңес алды. Ата-ана қандай білім беру мекемесі болмасын, мектеп немесе балабақша міндетті түрде тікелей тығыз байланысты болу керек деп ойлаймын. Және де мысалы мектепке дейінгі жастағы балалардың мен көп сөйлесу керек баланың. Өйткені қазіргі кездегі ата-аналар оларды телефон керек жарақтарын береді, сосын ойлайды: "Мен балама барлық жағдайды жасап жатырмын." Жоқ, бірақ та ол баламен көбінесе сөйлесіп, олармен тілдік қарым-қатынасты болу керек деп. Жиында сонымен қатар облыстық білім басқармасы және Сенімен болашақ республикалық қоғамдық бірлестік арасында әріптестік меморандумына қол қойылды. Расымен ұрпақ тәрбиелеу ұлы міндет, ал ұлы міндет қашанда ұлы күреспен іске асады. Осыған не дейсіз, сюжет бойынша не айтып кетесіз? Бұл біздің алғашқы өткізген ата-аналар форум болатын. Облыста алғашқы рет осындай форум ұйымдастырылды. Бұл форумның аясында біраз көптеген мәселелер қарастырылды. Осы форумның аясында облыстық білім басқармасымен арнайы меморандум жасадық. Сол меморандумға сәйкес былтырғы жылдан бастап балабақшада, мектептерде, колледждерде, университеттерде қоғам өкілдерімен кездесулер ұйымдастырдық. Яғни семинарлар ұйымдастырдық, тренингтер ұйымдастырдық. Осы жерде айта кететін жағдай, семинарларға білікті психологтарды, тренерларды тарттық. Яғни осы бала мәселесімен отбасындағы кикілжіңдерді зерттеп жүрген психологтармен осы тренингтерді өткіздік. Яғни былтырғы жылы біз 42 айынан 90 айына дейін 60 кездесу өткіздік. Биылғы жылы біз осы жыл басынан бері осы күнге дейін 112 іс-шара өткізіппіз. Яғни түрлі іс-шаралар. Бәрі ата-аналармен өткізіледі. Әрине, бәрі ата-аналармен өткізілді. Ең бастысы 90% ата-аналармен өткізілді деуге болады. Одан бөлек біз жастармен де өткіздік, оқушылармен де өткіздік. Жаңағы бұл ар-ұят тәрбиесі бойынша оқушылармен, жастармен, отбасын құру, отбасын жоспарлау бойынша да семинарлар өткіздік. Енді ауыз толтырып айта кетерлік, биылғы жылы осы "Өзіңді тап, өзегіңе орал" деген дәстүрлі ата-аналар форумы өтті Астана қаласында. Осы форумға біздің облыстан 61 делегат қатысты. Яғни бұл делегаттардың ішінде балабақшадан, мектептен, колледждерден ата-аналар қоғамдық бірлестіктерінің төрағалары, төрайымдары қатысты. Облыстық білім басқармасынан, аудандық білім бөлімдерінен әдіскерлер қатысты. Яғни бұл тікелей осы баланың тәрбиесімен айналысып жүрген, қоғаммен байланысып жүрген әдіскерлер барып, осы форумда барып көріп қайттық. Яғни бұл форумда да тағы бір өзекті мәселелер көтерілді. Бұл бүгінгі күні қоғамдағы ата-ананың рөлі, суицид мәселесі, буллинг мәселесі және де жыныстық тәрбие мәселесі де көтерілді. Яғни біз жасыратын жоқ, қазақ қоғамында бұл жыныстық тәрбиеге байланысты біз көп айта бермейміз. Бірақ та өкінішке орай бүгінгі күні мынау ақпараттың немесе мынау интернеттің қол жетімділігіне байланысты осындай жыныстық тәрбие де берілу керек екеніне көзіміз жетті.
Yani neye aytıp otun, jaña da aytıp ketkenimdey, bugünkü günü bizdeñ oblysta 30 bala osınday mektepke deyinge ayağı awır bolıp kalsa, Kazakstandagı eñ jas ana 13 eken. Onıñ üstine mına 14-15'te endi baliğat çağına tolğan balalar bugünkü günü sol mına därigerlerge karauna jazılıp jatkan nemese sonday jaman auruları juktırıp atkan faktiler de kezdeset. Yani osı maksatta da osı jerde de biz ata-analar retinde balalarga mınau jınıstık tärbiyeni beruimiz kerek. Bärin jasırmay aşık söylesu kerek dese. Ya endi koğamnıñ bizde kalaq deytadı ğoy auruun jasırgan ölet dep. Yani biz bugünkü günü auruumuzdı jasırmay aşık birge talqılauımız kerek. Endi tağı bir osı jerde qosa ketkim kelip otur. Biyılğı jılı mınau Türkistan qalasında ötken ulttık qurultayda da Qasım Jomart Kemelovi prezidentimiz osı otbasındagı tärbiyege baylanıstı toxtala ketti. Yani urpaq tärbiyesine ıkpal etetin şaralarga basa män beruimiz kerek. Bul salada kemşiliktер köp ekeni jasırın emes deyt. Mektepteki tärbiye jumısın aksap tur. Soñğı kезде oquşulardıñ bir-birine kısım, zorlık, zombılık, älimjettik körsetuü jiyi bolıp ketti deyt. Onı tipti biyne taspağa түсіріп әлеуметтік желіге салу сәнге айналды дейді. Яғни бұл біз Өскеменде болған жағдайды жақсы білеміз. Кейде балалардың қатыгездігі жан түршіктіреді дейді. Отбасындағы зорлық-зомбылық қоғамдағы тағы бір келеңсіз және өзекті мәселе болып тұр дейді. Еліміздің болашағы отбасында қалыптасады. Ал отбасы бақытты болса, еліміздің келешегі де жарқын болады деген. Яғни бұл тәрбие жұмысы отбасындағы құндылықтар. Hani bugünkü kızdı öne memleketin bakıtlı oluğuna, koğamının bakıtlı oluğuna tikeli əsir etetin faktorlar. Al endi mına senimen bolaşaq jumıs istep jatır, kança ata-analar men de kança jumıstar atkarıp jatırsızlar. Osının nätijesi kanday dep oylaysız bugünkü künde? Arine endi en bir kıyın jumıstardıñ biri bul koğamdı özgertu. Yani bul jumıstar nätijesin bir iki günde bermeytin anık. Jılda, bu jıldar kerek. Mısalga bir alma ağaşından da bir jem salu üşin biz onu jıldar boyu baptap kütuümüz kerek. Yani jıldar boyu oğan künnin közü kerek, su kuyuumuz kerek, jılılık. Merim, ya jılılıkta silauımız kerek. Sol sebepte de mına koğamdağı tärbiye jumısı da bulda tübünde nätijelerin beret degen oydamız. Biz jıl basından beri 112 kezdesu ötkizdik. Одан бөлек, естеріңізде болса, көктемде біздің осы Петропавл қаласында буллинг бір мәселесі болған, баланың бір-біріне шабуылдауы болды. Осы мәселе бойынша біз үлкен бір жиын өткіздік, семинар өткіздік. Сол жерде бір ата-аналарға арналған нұсқама, жадынама, памятка дейміз ғой, сондай жасап ата-аналарға мектептерге тараттық. Одан бөлек бүгінгі күні 10 ауданда, осы күнге дейін 10 ауданда аудандық ата-аналар семинарын өткіздік. Бұл да аудандарда болып отырған ең бірінші іс-шара. Енді біздің ата-аналарымыз, сынып жетекшілеріміз қолдау көрсетіп отыр бізге. Бұл енді қалған 3 ауданда біз жылдың соңына дейін өткіземіз. Яғни осылайша біз барлық аудандардың енді әдіскерлерімен bilim bölümдерімен меморандум жасап, бірге қоян-қолтық жұмыс істейміз. Тағы бір айтатын мәселе жаңа жалпы тәрбие бағдарламасы енгізіліп жатыр ғой. Енді біз мен өзім енді мамандығым мұғалім, негізгі өткенде біз жаз айында болса жас педагогтермен кездесу болған. Әрине әрбір мектепте сынып жетекшілері бар. Sınıf жетекшілері бар. Бірақ та әрбір педагог өзінің маманы ғана, өзінің саласы бойынша сабақ береді. Математика, физика дерлік. Я бірақ та оларға қосымша сынып жетекшілері жүктелінеді. Сынып жетекшісі енді бұл баланы тәрбиелеу, балаға дұрыс бағдар беру. Әлеуметтік ұстаз бен психологпен бірге тәрбие береді ғой енді. Бұған балаға тәрбиені тек қана сынып жетекші емес, ата-анамен бірге жұмыс жасау керек. Ең бастысы. Иә, ең бастысы. Осы мақсатта біз де сынып жетекшілеріне семинар ұйымдастырдық. Ата-аналармен қалай жұмыс істеу керек. Ата-анамен мынау жаңа айтып кеткендей
sınıf жетекшісі біріксе, жақсы баланы тәрбиелеп шығарамыз. Яғни біз тағы бір нәрсені ұмытпауымыз керек. Қазақта жақсы сөз бар. Ұяда не көрсе, ұшқанда соны іледі дейді. Өте мықты айтылған. Тәрбие өте маңызды. Ата-ананың өзінің бір-бірімен қарым-қатынасы дейсіз ғой. Тіл табысуы, қарым-қатынасы, өздерінің туысқандарымен қарым-қатынасы бұл өте маңызды баланың өміріндегі орын алатын маңызды факторлар. Иә, жанат енді қазіргі кезде өзіңіз қалай ойлайсыз, қандай ауқымды шараларды қолға алу керек деп ойлайсыз? Қай жерде бірде олқылықтар кетіп жатыр ма деген сияқты? Енді тәрбие жұмысында ең маңызды біріне менің биыл байқағаным биылғы көктемде әскерге шақыру кезінде біздің облыста енді әскерге шақыру науқан өтеді ғой. Сол науқанда біздің облыс 35%-ға ғана орындаған екен. Яғни біздің елімізді қорғайтын жастар қайда? Қорғайтын біздің елімізді қорғайтын жігіттер қайда? Отаншылдық, патриоттық тәрбие қайда? Осы біз көп алаңдатады. Енді осы мақсатта біз өзіміз енді бір жоспарлар құрып жатырмыз. Алдағы уақытта әкелер форумын ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Яғни бұл әкелер форумында жасыратын жоқ, тағы бір мәселе, мен енді көп мектептерге, балабақшаларға, жиналыстарға көп барам. Сол жиналыстарға келетіндердің 90-95% аналар. Яғни бүгінгі күні әке мынау бала тәрбиесіне мүлдем араласпай қалған. Осыны біз қайтаруымыз керек. Жұмыс бастылыққа салынып. Иә, аналар да жұмыс істейді ғой, оны бір неге жасыруға болмайды. Әрине, аналар да жұмыс істеп жатыр. Үйге келгеннен кейін баланың тамағын пісіреді, төсегін салады, сабағына көмектеседі. Көбінесе аналардың мойнына түсетін жүк ауыр. Иә. Сол нелерді аналармен бірге, енді отбасының да бұл берекесі болып саналады. Отбасын сақтап қалу үшін де әкелер де осы баланың тәрбиесіне араласу керек міндетті түрде. Вот осы ең үлкен мәселе дейсіз ғой. Осы ең үлкен мәселе. Осы мақсатта біз әкелер форумын ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Осы мәселелерді көтеріміз келеді. Яғни жаңағы ажырасудың да бір түп себептерінің бірі мүмкін әкелердің мынау немқұрайлылығы шығар. Иә, бүгінгі күні алимент төлемей жатқанда бұл өте біздің облыстағы проблемалардың бірі. Қашқақтап жүр. Алименттен қашқақтап жүр. Неге? Бұл ер адамның, әкелердің жауапкерсіздігі деп ойлаймын. Осы мәселелерді қоғам күн тәртібіне шығарып, талқылауымыз керек. Яғни негізі айта беріңіз. Яғни бізде осы мәселеде бағыт-бағдар беріп, білгенімізбен бөлісуіміз керек. Мына жерде тағы бір жақсы айтқым келіп отыр. Ақиқ ақын Мағжан Жұмабаев өзінің педагогика кітабында мынау тәрбие жұмысы бір ең ауыр жұмыстардың бірі дейді. Себебі бұл жалғыз адамның қолынан келмейтін жұмыс дейді. Сол себептен тәрбие, бала тәрбиесінде ақылдасып шешу керек екен. Яғни бүгінгі күні біздің сенімен болашақ осы бала тәрбиесінде, отбасы құндылығында барлығымыз ақылдасып шешетін бір алаң деп есептеймін. Яғни кез келген бүгінгі күні ата-ана біздің қоғамдық бірлестікке мүше болып, осы тәрбие жұмысына, осы қоғамдық жұмысқа атсалысуына болады. Біздің есігіміз айқара ашық. Біз енді қуанышпен осындай бізге көмек көрсететін қоғамды дұрыстаймыз, елді дұрыстаймыз, бірге ел боламыз деген мемлекетшіл жерлестерімізге әрқашан есігіміз ашық. Қазіргі таңда қанша ата-ана жұмыс істеп жатыр сіздермен бірге? Бүгінгі күні енді әрбір мектепте біздің мынау ата-аналар комитетінің төрағалары көмектесіп жатыр. Одан бөлек бізге енді жанашыр ата-аналар бар, осы біздің қатарымызға қосылған ата-аналар бар. Бұлар 7200-ге жуықтап болады ата-аналар. Яғни бізге енді қоғамдық бірлестікке мүше, республика бойынша 122 000 мүшесі бар. Яғни бұл да мынау жыл сайынғы мынау семинарлардан кейін, форумдардан кейін, конференциялардан кейін саны артып келе жатыр. Бүгінгі күні енді қоғамдық бірлестіктің 16 филиалы бар, 60-тан астам қызметкерлері бар. Яғни түбінде біз отбасы институтын құру болып
құрғымыз келеді. Яғни осындай бір ойымыз да бар. Яғни алдағы уақытта осы отбасына байланысты елге бір консультациялық кеңестер беріп отсақ, психологиялық кеңестер беріп отсақ, бұл негізі құбақып. Яғни бүгінгі күні ол жұмыстарды атқарылып жатыр, психологтар кеңестер беріп жатыр. Ал жанат енді осы өте үлкен ауқымды жұмысты атқарып жатырсыздар. Бұл жұмыстар оңай жұмыс емес. Бір адам екі адамның қолынан келмейді. Жалпы атана боп, жалпы халық боп бұндай келеңсіз мәселелермен біз күресуіміз керек қой. Сонда ғана ел боламын десең бесігіңді түзе деп бекер айтылмаған ғой. Енді осы бізге берілген уақыт өкінішке орай өз мәресіне жетіп қалған екен. Тақырыпты қорытындылай кетсеңіз. Барлықтарыңыз, отбасыларыңызға бірлік береке. Денсаулық, өсіріп отырған ұл қыздарыңыз, немерелеріңіз, көз айымдарыңыз, көз қуаныштарыңыз болсын деген тілектеспін. Амандықта болайық, ағайын. Жанат, осылай алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, халыққа өте маңызды, өзекті мәселені жеткізгеніңіз үшін мен сізге алғысымды білдіремін. Алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілеймін. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын www.kizilzhar.tv.kz сайтынан көретін боласыздар. Келесі жүздескенше амандықта болыңыздар.